Сәлем достар, біз бүгін жапондық кроссвордпен танысамыз. Бұл өзі аты айтып тұрғандай, бұл кроссвордты жапондықтар ойлап тапқан. Және бұл кроссворд кәдімгі классикалық кроссвордтағыдай сөз таппаймыз. Осы ауданда бізге бір қандай да сурет тығылған, соны расшифровать етеміз мына берілген кілттермен, сандармен. Жалпы бұл жапондық кроссвордтың бізге қандай пайдасы бар? Жапондықтардың тұжырымы бойынша бұл біздің миымыздың шынығуына, ойлау қабілетіміздің, логикалық шешімдеріміздің, сондай қабілеттеріміздің барлығының дамуына әсер етеді және деменция сияқты аурулардың алдын алуға көмектеседі. Ендеше бұл жапондық кроссвордтың қандай түрлері бар? Міне қазір сіздерге көрсетіп отырған мысал ретінде уақыт алмау үшін ең кішкентай түрі және қара бояулы түрі тек қана. Екінші түрі бізде түрлі түсті болады және үлкен огромный деген түрі болады. Онда мұндағыдай бір 15 клетка емес, 60, 70, 80, 100-ге дейін баратын клеткалерден тұрады. Ол өте күрделі. Оған тіпті көп деген уақыт кетеді, бірақ нәтижесі сізді таңғалдырады, өйткені одан шыққан картиналар кәдімгі шедевральный болады. Мен оны шешіп көрдім, болашақта бұйыртса, оны да сіздерге көрсетемін. Сонымен, қалай шешеді екенбіз? Мен тағы да қайталап айтамын, мынау ең оңай қарапайым түрі. Мысалға уақыт алмау үшін, сіздерге көрсету үшін. Мына сандар 11, мына колоннада 11 клетканың боялады деген сөз. Мынандай 2-3 сан қатар келетін болса, 3 бөлігі боялады, оның бір бөлігі 6 клеткеден, екінші бөлігі 2 және үшіншісі 1 клеткеден тұрады. Сонымен есептеп көрейік, қалай? Бұл жерде координаталық жүйе. Біз негізі шеттерінен бастағанымыз жақсы және үлкен сандардан бастап табамыз. Енді мына жерде мысалы 11 деген сан тұр, 11 клетка боялады, бірақ та бізде мына жерде өздеріңіз көріп тұрсыздар 14 клетка бар. Оның ішіндегі 11 клетка қай жерде орын алғанын қалай білеміз? Ендеше оның бір логикалық шешімі бар. Мына шеттен бастаймыз деймізде 11 клетканың шетін белгілейміз. Екінші жағынан да 11 клетканы белгілейміз, екі ортаны қосамыз. Неге олай? Себебі біз мына жақтан бастап боясақ та, мына жақтан бастап боясақ та, осы диапазон міндетті түрде бәрібір боялады екен. Міне енді көрдіңіздер, бізге оңай болды. Мына шеті белгілі. Мына жерде шеті бір крестик саламыз. Бұл боялмайтын жер. Мына жерде де бір крестик саламыз. Жалпы біздер крестик салған сайын біздің белгісіз аймақ азая береді. Мына жерде көріп отырса 2 крестик. Жетіне белгілейміз, крестик. Бұлар нақты белгілі болғандар себебі шеттерін көрініп тұр. Исходный позиция бізде анық. 8, 4 крестик. Мына жерде де 4 крестик, 4 тағы да крестик. Енді қараңыздар, мына жерді қарайықшы, крестик белгілі да, мына шеті белгілі. Мына жерде 2 клетка боялған, бізде мына жерде 3, 1 деген. Мына жерде онда смело 3 болады. Бір мына жақта белгісіз пока. Енді мына жерде 2 боялды, белгіленді, мына жерде 3 келесі 3 клетка, бірақ мына жерде 1, 2, 3 деп мына жерде бояй аламыз. Мына жерде қарайық, 13 клетка, біздерде 14 клетка, 13-ті белгілейміз, 13-ті белгілейміз, мұн жақтан да 13-ті белгілеп, осылай қоса саламыз. Қараңыздар, мұн жерде 2 белгілі ғой, 3-те шықты мұны. Мұн жерде шеттер белгілі болды, бұлар 8, екеуі де 8. 4, 8 ең соңына дейін барады екен, мұн жерде де белгілі 9. Мына жерде бізде 4 ол түсінікті. Енді мұн жақта бізде 6 бар. Оны білу үшін 1, 2, 3, 4, 5, 6-ны белгілейміз. Мұн жақтан да 6-ны белгілейміз, қосамыз. Мұнда 11, мұна бойда 5, 10, 11-ді бұлай белгілейміз. Мұна жерге дейін өйткені мұна бір бөлігі бізге белгілі. Мұн жақтан да 4, 9, 10, 11 мұны. Енді қараңыздар, 6-ға дейін бояй аламыз, 6 клеткаға дейін 1 шықты мұны,
үш мына жерден крестик болғасын былай қарай үш міндетті түрде, мына жаққа үш сыймайды, мына үш крестик сала береміз. 4 клеткеге дейін бояй аламыз, 6 клеткеге дейін бояй аламыз. Мына жақта 14, ол түгел кетеді деген сөз, өйткені ол ұзындығы 14 клетка итакта. Сонымен біздерде қазір мына бір, мынау 4 белгілі, мыналар бәрі бір клетка болып боялып қала береді, өйткені басқа вариант жоқ бізде. 3, 1, міне бірі 3 белгілі, екінші 3 міне 7 белгілі болсын шықты. Енді міне 6-ға дейін смело бояймыз. Мына жерде 7-ге 2, мына жерде 7, мынаны екі ортаны қосамыз. Сол кезде 7-нің өзі де шықты, міне крестик саламыз. Мынау 7, мына 4, 2. Енді қараңыздар, міне біз дәл таптық, автоматты түрде программа өзі крестиктерін қойып тастады. Керемет. Мына жерде тағы қандай жерлер белгілі бізге. Так, міне біз мына жерге крестик болғасын, біздің 11-іміз тағы бір клеткеге жылжиды. Ол бірі болады. Так, мына жерде бір белгілі, келесі 4, 1, 2, 3, 4 міне қосылып кетті. Сонда бізде мына 4 белгілі, қазір автомат түрде сызып тастайды. Керемет. Мынау бізде енді шеті белгілі болғандықтан 6 мына жақта болады, міне. Давай сызып тастаса. Керемет. Міне 2. Мына 2 ол дейтін. Крестик 4. Сондай-ақ міне 3-дің шеті белгілі болды, 3-ті смело бояймыз. Мына жерден 2 смело кетті, оның екінші 7 болатын болса, бұл до конца боялады. Мына жерде шеті белгілі, бізде 2-4 бар, сондықтан да мына 4 боялады. Мынау 6. Так, 3 мына жерде, мынау 3-тен кейін ештеңе де боялмайды, сондықтан 4-тіктер мына жақта болады. 11 өз шығады, міне. 1 мына жерде болады, өйткені 9 міне жалғыз бір клетка ашық қалды, ол 1 болады. Бұл былай 6 болады. Мына жерден мына жақтың біздің бәрі түгел шықты. Міне 1, 2, 3. Мына жерде 3 қой, енді бізде үшіншісі мына болады. Мына жақ сызылады қазір. Бізде 11-дің шеті белгілі болды. 3, 8, мына жерге бір клетка саламыз, сонда 11-де сызылып тастайды. Енді мына жерде 7 бар, міне 7, 2 ғой, 7 бар, мына жерде тек қана 2 клетка бос, как раз бізге осы 2 клетка керек, міне. 3 кетеді, 6, міне, 1, 2, 3, 4, 5, 6. А бізде мында 1 клетка боялды, 6 мына жақтан, 6 мына жақтан, мына 6-мыз да осы жақтан, міне 5. Оля-ля, міне біздер осы кішкентай кроссвордты шешіп тастадық. Бұның аты слоник дейді, пілдің баласы. Міне достар, жапондық кроссворд осылай шешіледі. Мен қысқа ғана үлгісін көрсеттім. Егер сіздерге ұнаған болса, лайк басыңыздар, арнаға жазылыңыздар. Әлі де қызықты тақырыптар болады. Ертең шедевральный картиналарды шешіп көреміз. Көріскенше, қош сау болыңыз.